Армыстар құрметті көрермендер сіздермен бірге мен, Сіздер мен, мен ақжол князев бүгін біз осы алгебра және анализ бастамалары деп аталатын он бірінші сыныптың пәнін талайтын боламыз бұл жерде мен әр тараудың және де әр параграфтың бүкіл есебінің шығару жолдарын көрсететін боламын бұл курста олай болса бірінші тараудың бірінші параграфы алғашқы функция және анықталмаған интеграл дегенді бастайық жалпы интеграл дегенді қалай түсінеміз негізі мағынасын айта кететін болсақ ә, интеграл деген иә осындай таңбасы беріледі как s сияқты а ә, ол интеграл бізде қайдан шықты бірінші ә, декарттық координаталық жүйесін салып қояйық мынау біздің x, мынау біздің y. осы жерде қандай да бір функция бар болсын иә fx деген деген ә, бұны біз а мен б арасындағы осы FX функциясының алғашқы функциясын іздейік ол үшін мен осы а мен б ның аралығын бірдей тік төртбұрыштарға бөлсем болады былай сосын былай бөлсе болады былай тік төртбұрыштарға бөлсе болады былай бөлсе болады былай бөлсе болады сөйтіп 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 кете береді шексіз шексіз көп бөлуге болады ғой иә әр тік төртбұрыштың мына ұзындығын дельта икс деп алайық мынаның ұзындығын дельта x мынаның да ұзындығы дельта x дельта x дельта x сөйтіп кете береді енді мына ені дельта x а оның мына биіктігі қандай болады биіктігі ол мына игрекқа тең ғой иә игректің шамасына ал y дегеніміз ол f от x демек мынаның биіктігі fx1 мынаның биіктігі ф от екі F от X екі мынанікі F от X үш деген сияқты олай болса давайте бірінші тіктөртбұрыштың аудан тауып көрейік ол дельта X көбейтілген F от X бір енді екінші тіктөртбұрыштікі ол дельта X F от X екі сөйтіп үшіншісінікі төртіншісінікі сөйтіп шексіз кете берге болады бұл сумма бізде сумма римана деп аталады сумма римана риман деген адамның сумма деген қосындысы ғой риман қосындысы деп аталады бұлардың барлығы негізі мына x тардың барлығы бізде ә, барған сайын кішірейіп бара жатыр ғой мен мысалы мынандай ені үлкенірек тік төртбұрыш талсам болады немесе ені кішірек тік төртбұрыштасам болады демек дельта иксті мен нөлге ұмтылдырамын деп айтсам болады то есть шексіз сала беретін болсам мені мендегі тіктөртбұрыштардың мына ені қысқара береді ғой ал биіктіктері бізде шексіздікке ұмтылады ә, дәлетейміз ф от икс ұмтылады шексіздікке егер нөлді шексіздікке көбейтетін болсақ алгебрада теорема бар ол какой то бір санға ұмтылады деп оны давайте бір а деп белгілеп қояйық ол какой то бір санға ұмтылады ал ол санды ә, интеграл деп атаймыз бастапқы FX функцияның а мына dx деген сөз оны лебниц енгізген болатын д да дегенді ол дифференциал дегенді білдіреді дифференцшиал д деген дифференциал то есть бұрынғы адам x бойынша туынды алды дегенді білдіреді мына dx деген ал мына FX ол подинтергральная функция деп аталады то есть интеграл астындағы функция а мында а мен б кейін анықталған интегралды осыны өтетін боламыз жалпы осы интегралдың қолдану аялары өте көп ә, қолдану аясы ол ең біріншіден метеорология то есть ауа райын логия енді қараңыздар неліктен ауа райы ә, иногда дұрыс шықпай қалады мысалы мен мында тік төртбұрыш салатын болсам мендегі мына төбесінің бөлігі иә міне мына жер міне көріп иә боялған жерім ол біздегі функцияның сыртынан шығып кетті ғой иә демек интегралды есептеген кезде нөлді шексіздікке көбейтетін болсақ ол ан деген санға жинақталады бірақ ол а жетпейді то есть какой то бір ошибка болады эпсилон деп белгілеп қояғон какой то бір ошибкасы болады сондықтан ауа райы не всегда дұрыс болады мысалы отыз күннің біреуінде қате болып қалады деген сияқты из за того что біздің мына бөлген тіктөртбұрыштар иногда функцияға жетпей қалады иногда функциядан асып кетеді из за этого екіншісі мұнай есептерінде мұнай газ есептерінде мұнай газ есептерінде жерден мұнайды алу үстінде ға, жерден газды алу процесінде бізде интегралдардың теңдеулері қолданылады одан кейін интегралға кері амал ол бізде туынды ал туындыны бізде ә, әлемдегі, әлемдегі шықпаған ә, жеті есептің біреуі навесток теңдеулерінде қолданылады ә, ол навесток теңдеулері бізде самолеттің ұшуының теңдеуін жазып береді уравнение потока и движения қай жерде поток және де қозғалыс болады сол жердің бәріне ол жүре береді жалпы интегралдың осындай өмірлік маңызы зор енді бірінші мына интегралдың формулаларын қарап көрейік көптеген формула беріп қойған екен иә бұған емес енді әр формулаға біртіндеп тоқталып көтейік к ә, деген тұрақты дейді тұрақты дегенді қалай түсінеміз мысалы екі деген ол тұрақты сан бес деген тұрақты сан түбір асты ол тұрақты сан минус екі тұрақты сан екі бүтін оннан екі тұрақты сан нөл тұрақты сан ну әйтеуір біз білетін сандар әйтеуір иксі болмаса онда ол тұрақты деп аталады хорошо Ә, мысалы бүйтіп интеграл оқып қоямыз кнікі какой то бір тұрақты сандыкі к икс болады мысалы интеграл үш dx икс дейік онда оның алғашқы функциясы үш икс болады то есть енді біз керісінше ойласақ болады үш x егер туынды болсақ мына жердегі ә, санды беру керек ол үш икстан туынды алатын болсақ интегралдың ішіндегі ә, санды береді мысалы интеграл екі деп қояйық интеграл екі dx икс оныкі бізде екі болады интеграл түбір асты үш dx икс оныкі бізде түбір үш болады ал егер интеграл мысалы екі д болса иә егер онда екі y болады уже байқап қойдық мысалы қараңыздар X болса X шығады X болса X шығады Y болса Y шығады дәл солай 3 д т десек онда үш т болады то есть үш туындысы бәрібір де үш емес па иә а мына жердегі т білдіреді что бұрынғы адам т бойынша туынды алғанын мына жерде бұрынғы адам y бойынша туынды алғанын мына жерде икс бойынша туынды алғанын білдіреді э, бірінші форманы қоршап қойсаңыздар болады былай э, кез константаның алғашқы функциясы Kx болады ну егер мында dx деп тұрса егер d d а деп тұрса онда к болады деген сияқты келесі мына формула өте маңызды бірінші формасын жазайық қараңыздар тің н дәрежесі dx, тең болады XN қосылған бір бөлінген n қосылған бір жалпы осы алгебра деген ол бізде жиын бұл жиынның ішінде біраз бір біріне қарама қарсы заттар бар мысалы қосуға қарама қарсы азайту көбейтуге қарама қарсы бөлу көрсеткіштікке қарама қарсы логарифм туындыға қарама қарсы енді біздегі ол интеграл ә, то есть біз туынды алған кезде естеріңізде болса н алдына түседі ә, да дәрежеден бірді азайтушы едік қой туындыда ал мында дәрежеге бірді керісінше қосамыз және де соған көбейтпейміз сол дәрежеге бөлетін боламыз ә, мысал келтірейік интеграл x тің квадраты бұл дәрежелік функция де аталады. Плюссы деп аталады плюс сы деп тұр плюс сы нені білдіреді кстати ә, қазір айтатын боламын онда мына бізде дәрежелік функция деп аталады дәрежелік функция функция дәрежелік деген когда ка біз дәрежесін білеміз мысалы х-тің квадраты дәрежелік функция х-тің төрт дәрежесі дәрежелік функция х-тің жеті дәрежесі мінекей дәрежелері бізге белгілі ғой икстің минус үш дәрежесі дәрежелік функция дәрежелері когда бізге белгілі болғанда ол дәрежелік деп аталады х-тің квадраты dx-тің да алғашқы функциясын тауып көрейік видите мына дәрежесі бізге белгілі квадрат демек бұл мына формулаға жүреді деген сөз дәрежесіне бірді қосамыз бөлеміз шыққан санға сонда екіге бірді қоссақ икстің кубы бөлінген үш плюс с деп қояды с деген нені білдіреді мысал қараңыздар x куб бөлу үш қосылған төрт деп қояйық та осының туындысын тауып көрейік туындысын тапқанда мына жердегіміз шығу керек қой бастапқы функциямыз ә, үш бүйтіп алдына түседі дәрежеден бір азайтылады ал төрттің туындысы ол нөл сонда мынаның туындысы біз ик квадрат ал біз просто білмейміз ол нөл деген 0 кез келген константаның алғашқы функциясы емес па туындысы емес па 0 дегеніміз ол кез келген константаның туындысы ал біз басында қандай сан болғанын білмейміз мында мысалы мен бес қойсам да ол нөль болып кетеді сондықтан какой то бір с деп константаны қойып қоямыз хорошо енді интеграл мысалы иктің минус жеті дәрежесі dx онда біз бүйтеміз икс тің минус алты деп қоямыз өйткені дәрежеге бірді қостық минус жеті плюс бір ол бізде минус алтыны береді шыққан минус алтыға бөліп тастаймыз бұны былай қысқартып жазып қоюда болады алты икстің алты дәрежесі минустан құтылу үшін ол бөлшектің бөліміне кетіп қалды деп түсінсек болады осы біздегі есептің жауабы болады енді түбір астын көрейік жалпы бір бөлінген түбір асты икс дейді бұл форманы жаттамай қойыңыздар қойыңыздар лучше шығарып көрейік түбір асты дегеніміз ол икстің екіден бір дәрежесі есте болсын түбір екіден бір дәреже астынан үстіне көтеретін болсақ икстің минус екіден бір дәрежесі болмайды ма былай а бұл бізде икстің n дәрежесі dx болып тұр ғой то есть дәрежесі белгілі ғой бізге мына жерді қора қояйық бүйтіп жай бұл формула тең деп қоямыз сонда икс минус екіден бірге қосамыз бірді бөлеміз минус екіден бір қосылған бір алдыңғы формуланы қолданып сонда мынағн екіні ортақ бөлімге бересіздер сонда икс тің екіден бір формаласы екіден бір дәрежесі ал мында екіден бір болады плюс ц мына екі үстіне шығады сонда екі ә, екіден бір дәреже түбірді береді. ғой түбір асты x, қосылған ц сонда біздегі мына форма шығады енді қараңыздар неліктен үлкен ф жазып қойған үлкен ф ол бізде алғашқы функция деп аталады алғашқы функция кішкентай ф ол жай ғана функция а, туынды f штрих болып жазылады туынды туынды бұл бізде туынды келесі синустың туындысы дейді Фф. интеграл синус x dx икс синустікі ол бізде минус косинус болады алғашқы неге Ә, жалпы негізі еще әр функцияның негізі дәлелдемелері бар неліктен синустың туындысы минус косинус екен оның бәрін мен ә, теорияда көрсеткен болатынмын интеграл деген ә, бұл бізде практика болғандықтан жай ғана форманы көрсетіп қана кете берейік или былай логически ойласалсаңыздар болады косинустың туындысы жалпы негізі минус синус қой ал мына алдындағы минуспен бірге ол мында плюсты беріп тұр ғой ә, мысалы көрейік синус он икс деп жазайық мысалы он x dx. біз нені байқадық достар ә, жалпы интегралда мына dx-пен жұмыс жасап жасай білу мол маңызды dx деген ол сол д ә, деген ол дифференциал то есть туынды дегенді білдіреді қазақша аударсақ туынды д деген сөз ол туынды дегенді білдіреді ә, енді қараңыздар x болса мына жерге де x жазып қойғанбыз сонда x шығады екен x, x деген сөз ол нені білдіреді ол екеуі бірдей болу керек дегенді білдіреді мына е екеуі бірдей болу керек ал бізде қараңыздар мында он x ал мында x. олар бірдей емес қой демек біз оларды бірдейге келтіруіміз керек интеграл синус он x д он x деп өзім өзгертемін енді бірдей болды мінекей он x мынау да он x как x, x сияқты сонда минус косинус он шығады екен люсц мінекей қараңыздар он x он x болса косинуста да он x шығады бірақ мен өзім мұнда д дан кейін он x деп өзгерттім ғой ал д деген ол бізде туындыны береді туынды он икстің туындысы он демек сол санға бөліп тастауымыз керек өйткені мынадан бүйтіп он деген сан бүйтіп бөлшектің алдына келеді ал астындағы онмен қысқарып кетеді да ешнәрсе өзгермейді мына ә, д дан кейінгі тұрған саның туындысын аламыз сол санға бөлеміз сонда бұл бізде бір бөлінген он косинус он икс плюс с ны береді екен Егер қараңыздар, интеграл синус 3x қосу 7-ні берсе, е? Yeah, dx деп A, Бізде мұна 3x қосу 7-і, аны жеті x. Екеу ек түрлі. Екеу бірдеге келтіріміз керек. Синус 3x қосылған 7-і, да дек қойамызда 3x қосу 7-і дерізіңіз. Тен болады. Енді екеу бірде болды ол. Енді ғана формулаға сасақ болады. Екені формулада x болса, мұнауда да x тұр үш x қосу жетінің туындысы ол бізде үш демек соған бөлеміз үштен үш бір деп жазып үштен бір минусы бар косинус үш x қосу жеті мынаған да назар аударсақ болып жүреді болады достар қараңыздар x x болса x шығады үш x плюс жеті үш икс плюс жеті болса үш x плюс жеті шығады Ұ, бұл біздегі есептің жауабы келесі косинустікін көрейік интеграл косинус x dx икс жалпы косинустың алғаш функциясы ол бізде синус болады ну формула бойыншашы өйткені синустың кейін туындысы косинус болып тұр ғой мінекей беріп тұр ғой дәл сол сияқты косинус екі икс болса иә dx онда біз мынау мен мына жерді бірдейге әкеліп алуымыз керек өйткені қараңыздар икс болса мында да икс бірдей деген сөзді білдіреді а мында екі икс бірдей а мында да екі икс бірдей болды енді енді екі икстің туындысын аламыз өйткені д деген ол туындыны береді екі икстің туындысы екі болады да сондықтан біз екіге бөлеміз сонда бұл екіден бір синус екі икс үстіі мына екеуі бірдей болған жағдайда ғана біз интегралын аламыз мысалы интеграл косинус 6x қосылған екі мына алынған екі бола берсін бізде мынау мен мынаны бірдей келтіреміз алты икс алу екі деп былай кейін алты икс алу екінің туындысы бізде алты болады ғой соған бөлеміз бір бөлінген алты синус алты икс алынған екі плюс c келесі жалпы негізі тангенстің туындысы оныншы сыныпта бір бөлінген косинус квадрат болатын ал енді керісінше бір бөлінген косинус квадраттың алғашқы функциясы ол бізде тангенс икс интеграл қойып қоямыз бір бөлінген косинус квадрат икс д тең болады тангенс x мына жерде түсінгеніміздедегідей x пен x бірдей болу керек демек оларды бірдей келтіруіміз керек деп те түсінсек болады интеграл қояйық бір бөлінген косинус квадрат он икс деп қояйық бүйтіп мынау он x болса мында да он x деп жазамыз өзіміз өзгерткендіктен туындысын алуымыз керек он икстің туындысы бізде он демек онға бөлеміз бай. бір бөлінген он тангенс ик плюс мына он x плюс Ә, бұл біздегі есептің жауабы болады тағы бір мысал келтірейік интеграл 1, бір бөлінген косинус квадрат екі икс икс мынау екі икс болса мен мында да екі икс деп жаза аламын ал екі икстің туындысы екі болғандықтан мен сол екіге бөліп тастаймын сонда екіден бір тангенс екі икс плюс c екі x екі икс болса онда екі икс шығады келесі интеграл бір бөлінген синус квадрат икс д синус ол бізде негізі катанез, бірақ катаненстің туындысы ол минус еді ғой бұнда. сондықтан алдына минус қоямыз мысал келтірейік бір бөлінген синус квадрат 10X. д деп қойып қоямыз енді 10X пен 1 бірдей болмай тұр сондықтан 10 деп өзім жазам. өзім жазғандықтан мынаның туындысын 10X-тің. ол 10 болады да онға бөлеміз бір бөлінген он минус бар катангенс он икс шығады x x болса x шығады он x он x болса он икс шығады деген сөзді білдіреді плюс с енді достар практикалық есептерге көшейік достар енді практикалық есептерге келіп жеттік қараңыздар бірінші есепті жазайық интеграл үш x сосын dx деп қоямыз жалпы кез келген константаны иә мына үш дейтін екі дейтін көбейтінді болып тұрса интегралдың алдына шығарып жіберсек болады үш интеграл x dx. кейін қараңыздар бұл жерде қандай формула қолданамыз формула қолдан, қолданған жүзік. n дәрежесі д x болса ол n қосылған бір бөлінген n қосу бір тең болады қараңыздар мысалы ннің орнында не, бізде неше тұр мында бір деген сан бар демек үшті жазып қоямыз x тың 1-ге 1-ді қосамыз. 2 бөлінген 2 дейміз. Сөйткені онда n нің орында 1 тұр Кейін 1-ге 1-ді қосып, соған бөлеміз. Бірісі сонда 3x квадрат бөлінген 2 екі болады. екінші есеп. Интеграл 4x квадрат қосылған x алынған 2. Одан кейін dx дейік. Қосу азайту болсақ, жеке-жеке интегралдасақ болады мысалы қалай интеграл 4x квадрат dx десе болады одан кейін мына қосу таңбаны қойып интеграл x dx десе болады алу таңбасын қойып интеграл екі dx Осы осылай да болады немесе бірден осы жерден интеграл ала берсек болады төрт икстің мына ке бірді қосамыз үш бөлінген үш болады қосылған икстің мында бір дәржесі иә бірге бірді қосамыз екі бөлінген екі деп жазсақ болады алынған кез келген константанікі к нікі ол k икс еді ғой екі икс деп жазамыз мұны қосылған с деп қоямыз достар немесе әр әрқайсысыныкі жеке жеке интеграл қойсақ болады бірақ мен андай қосу азайту болса бүйтіп жеке жеке интегралын таба саламын келесі үшінші есеп интеграл икс тің кубы бөлінген үш қосылған бір д деп қояйық икс кубтікі ол икс тің төрт дәрежесі бөлінген төрт емес па одан бөлек бөлшектің бөлімінде үш бар қосылған ал бірдікі алғашқы мұсасы икс болады өйткені бір икстің туындысы кейін бірді береді ғой мына жақта тұрған сонда икстің төрт дәрежесі бөлінген он екі қосу X плюс c болады жауабы бұл үшінші есеп төртінші есеп интеграл бір бөлінген x квадрат dx икс тең болады бірінші мынаны біз жоғары көтерейік бүйтіп минус екі дәреже депші енді осы минус екіге бірді қосатын боламыз минус екі қосылған бір бөлінген минус екі қосу бір сонда икстің минус бір дәрежесі бөлінген минус бір плюс тең болады минус бір бөлінген x қосылған с осы біздегі есептің жауабы неге бір бөле кс мына жерде тұрған минустан құтылу үшін x бөлшектің кетіп қалады келесі интеграл екі синус x dx мына екіні интегралдың алдына шығарып тастасақ болады екі деп қоямыз да интеграл синус x dx ал синустікі қандай еді x пен x бірдей болып тұр демек ә, минус екі косинус деп жазып қоямыз өйткені синустың алғашқы функциясы ол минус косинус ә, бес косинус x деп қояйық д бесті алдына шығарып жібереміз интеграл косинус икс д икс икстары бірдей демек ә, косинустікі ол синус болады ғой синус икс плюс ц ала берсек болады осылай келесі үшінші мысал интеграл үш косинус икс алынған төрт синус ик ә, одан кейін д икс қараңыздар косинустың алғашқыұсы синус еді ғой үш синус икс деп жазып қоямыз мына жердегі азайту таңбасын қоямыз төртті қоямыз да синустікі ол бізде минус косинус плюс с деп жазып қоямыз сонда минус пен минус ол бізде қазір плюсті беретін болады үш синус x қосылған төрт косинус икс плюс ц келесі а мен төртті жазбадым кешірім сұраймын төртті жазбадым интеграл бес синус x қосылған 2 косинус x dx екс. деп жазып қояйық. Ә, так, 5-ті жазып қоямыз. Синустың алу үшін сол бізде минус косинус қой. Минус алдына шығарып жібереміз, косинус x деп қояйық. Қосу 2 дейміз де, косинустың алу үшін сол бізде синус. +c. Келесі. Интеграл, мына 5-ші мысал. x ә, квадрат қосылған 3 бөлінген түбір асты x д x болсын x квадраттікі ол бізде x-тің кубы бөлінген үш өйткені дәрежеге бірді қосып соған бөлеміз иә қосылған мына жерден үшті алдына шығарып жібейік интегралдың бір бөлінген түбір асты деген ол бізде икстің екіден бір дәрежесі иә естеріңізде болса x куб бөлінген үш деп жазып қояйық мына екіден бірді жоғары көтереміз ну екіден бір емес жоғары көтереміз сол кезде екіден бірдің алдына минустан бас келеді мында тең болады x тің кубы бөлінген үш қосылған үш икстің мында дәрежеге бірді қосамыз ғой минус екіден бірге бірді қоссақ екіден бір қалады соған бөлеміз плюс X икс куб бөлінген үш қосылған екі бүйтіп үстіне жоғары кетіп қалады алты ал екіден бір жол түбірді береді түбір асты икс қосу енді алтыншы мысал интеграл x тің кубы алынған 4 бөлінген түбір асты икс X. X-тің кубы болса ол тің 4 дәрежесі бөлінген төрт ал түртте қоямыз да бағанағыдай түбір асты x-тің алғашқы функциясы бізде мынаған тең болған бұл түбір асты x-тің алғашы функциясы көбейтілген 2 түбір асты x дей саламыз сонда 8 болады төрт дәрежесі бөлінген 4 алынған 8 түбір асты x, қосылған с достар сіздер жатап алсаңыздар болды егер бір бөлі түбрас икс болса ол екі түбраст икс деп егер жаттағыларыңыз келмесе онда мен сияқты бүйтіп екіден бірге айналдырасыздар екіден бірді бүйтіп жоғары көтересіздер минус қойып алдына содан алғашқы мыадың сын таба саласыздар келесі жетінші мысал интеграл синус үш ик қосылған пи бөлінген үш тең болады бізде мынау мен мына жердегі бірдей емес естеріңізде болса біз бірдейге келтіруіміз керек дейтінбіз иә үш икс қосылған пи бөлінген үш д дан кейін қайтадан соны көшіреміз ал д деген ол бізде дифференциал демек туынды дегенді білдіреді мынаның туындысын алайық үш икстікі үш мынау сан ғой сандікі нөл сонда мына жақшаның туындысы үш болады алдына оны үшке бөліп тастаймыз өйткені алдына үш деген коэффициент түседі де, мына бөлшектің бөліміе қысқарып ешнәрсе өзгермей қалады сонда минус қойып қоямыз алдына еще өйткені синустың функцасы минус косинус қой 3x қосылған p бөлі 3 болады. Қосылса. Келесі 8-ші мысал. Интеграл косинус ә, 2x қосылған p бөлінген алты. dx. Мұн ә, мұна жегеде мұнау мен мұнау бірде емес. А формулада бізде бірде оп тұрды. x, x деп тұрды. Сол түрге келтіреміз дейіз. Аттогақ. Дадемді қайттан көшірем. 2x қосу p бөлі 6 деп қойымыз ал мынаның ішінің туындысы ол бізде екі болады сондықтан екіге бөлеміз екіден бір косинустың алыншасы ол синус болады екі икс қосылған pи бөлу алты болады плюс с келесі анықталмаған интегралды табыңыздар дейді есептейік интеграл үш ик бес дәрежесі қосылған жеті бөлінген екі мына түбір дегенді ол бізде x-тің x-тің екіден бір дәрежесідесек болады ғой dx икс x-тің бес дәрежесі қараңыздар үш тің дәреже бес қой иә бірді қосамыз алты бөлеміз алтыға қосылған жеті бөлу екі деп қоямыз мына коэффициентті ше сосын ал интегралдың алдына шығып жүберін деп x-тің минус екіден бір дәрежесі dx тең болады мынаумен мынау кетеді екі қалады x-тің алты дәрежесі бөлінген екі қосылған жеті бөлі екі мына дәрежеге бірді қосамыз сонда 2 екіден бір дәрежесі бөлінген екіден бір мына екі мен мына екі қысқарып кетеді сонда тең болады икстің алты дәрежесі қосылған жеті түбір асты кс қосу c болады енді екінші мысалды көрейік интеграл үш косинус бес икс алынған бір бөлінген x квадрат дейді Ә, бұны біз жеке жеке жазып көрейік чтобы түсіну үшін интеграл 3 косинус бес x деп dx. алынған интеграл бір бөлінген x квадрат dx деп жеке жеке жазсақ болады немесе dx-мен пен жақшаны ашамын деп ойласаңыздар болады былай үлестіру тәсілімен бес x болса мында да бес x жазушы едік қой былай ал бестің туындысы а бес тің туындысы бес болады ал мына бестен бір болып барады сонда үш бөлу бес өйткені мына көбейтіліп косинустың алшынсы сол синус болады 5x. біз мына бірінші интегралдың есептедік алынған интеграл дейміз де мынаны x минус екі дәрежесі жазамыз тең болады үш бөлінген бес ә, синус бес x алынған дәрежеге бірді қосамыз иа уже минус бір бөлінген минус бір то минус екі еді мен оның қасына плюс бір деп жазамын и соған бөлемін плюс с деп тең болады 5 сен үш, синус 5x, минус пен, минус ол бізді плюс төреледі. Бір бөлінген x. Неге бір бөлі x? мына жердегі минус 1-ден құтыл үшін x-ті бөлшектің бөліме алақтардық. Осылған түсі. Так, үшінші мысал. Интеграл 8 синус x алынған 2 бөлінген минус квадрат 2x д x. қайтадан жеке жеке интеграл жазып алайық сегіз синус икс x, x. алынған екі интегралдың алдына шығарып жіберейік бір бөлінген синус квадрат екі x д мына жерде екі x тұр ана жерде x тұр екіні өзіміз жазамыз бірақ екі икстің туындысы екі ғой сондықтан соған бөліп тастаймыз былай тең болады ә, синустың алғаш асы қараңыздар мына жерде x x қой бірден жазсақ болады минус косинус деп алынған мынаумен мынау кетеді бір бөлінген синус квадрат ол негізі катангенстікі бірақ алдында минус бар ол ына алдындағы минуспен ол плюс болады катангенс екі икс плюс ц үштен кейін енді төрт ә, интеграл екі синус үш икс алынған бес икстің жеті дәрежесі қосылған үш және д икс ары тең болады жеке жеке қараңыздар помните мында үш икс деп тұр ә? кейін ойша есептейік уже д дан кейін де да үш деп жазамын бірақ оның алдына үштен бір болып барады иә ол бізде минус косинус үш икс уже біз қанша есеп шығардық дәл осылай уже на автомате жаза берсек болады минус бес икс тің жетіге бірді қосамыз 8 дәрежесі бөлінген сегіз болады ал үштікі үш икс плюс мына екіні алып бөлшектің алымына жазып қойсақ болады бүйтіп екіні мына жерге жазып қойсақ болады вот есеп шықты бесінші есеп интеграл үште қоямыз да астындағы жеті тұр ғой иә соны жоғары көтерейік бүйтіп осыған жеті косинус квадрат x dx. жеке жеке интегралдасақ болады или мынаны бірден таба берейік мында дайын тұр ғой уже дәрежесі минус жеті оған бірді қосамыз сонда үш икстің минус алты дәрежесі бөлінген минус алты қосылған жетіні интегралдың алдына шығарып жібереміз да бір қалады оның орнында иә косинус квадрат x dx деп қояйық ал бір бөлі косинус квадрат ол қазір бізге тангенс береді мынау мынау кетеді екі минус ал минус алтыдан құтылу үшін ол бөлшектің астына кетіп қалады икстің алты дәрежесі қосылған жеті тангенс x плюс Енді 6. Интеграл. 7 минус 5 бөлінген минус квадрат x үнді x. 7-нің алға шыңызда ол 7x. Ал мұнда негізде 1 бар ғой, 1 бөлі синус квадрат, ол бізде минус катан ерет. Енді алға шыңызаш, ол алдындағы минус пен бірге плюс 5 катан кезде күшіп. Плюс осылай бірден жазы берен екі достар келесі y тең F от X функциясы үшін графика координаталар басы арқылы өтетін алғашқы функцияны жазыңыздар деді координаталар бас нүктесі деген ол бізде 0, 0 дейтін нүкте то есть мына біздің X, Y болса иә мына жер ғой координаталар бас нүктесі осы нүкте оның координатасы нөл де бұны бізге не үшін береді қазір көресіздер интеграл дейік мына жақсы ашайық бір біріне бүйтіп көбейтіп x квадрат қосылған 3x қосылған x қосу 3 болады. Мында x тең болады. x квадрат қосылған 4x қосу 3 болады. Сосында x. Енді қараңыздар. Бірінші x квадраттың алғашы, алғашқы функциясын табайық. x куб бөлінген 3. Мына 4x квадрат бөлінген 2. 3-тікі ол 3x болады. Тең. А, тең емес пока бізде плюс с деген бар еді ғой бос мүше плюс с деп қояйық осындай нүктені береді для того чтобы біз с ны тауып алу үшін егер есепте осындай м а или там бір нүктені беріп қойса иә онда біз с ны табуымыз керек деп түсінеміз бірінші тұрған ол x екінші тұрған y емес па икстің орнына мен нешені қоямын x икстің орнына нөлді қою керекпін уже нөлдің кубы бөлінген үш қосылған 4 көбейтілген нөлдің квадраты бөлінген екі қосылған 3 көйтілген нөл қосу с тең болады осының бәрі ерке тең болады тең нөлге нөлдің кубы нөл үшке бөлсек те нөл болады нөл болады 0 да 0 сонда с тең нөл болады екен сонда біздің есеп мынандай болады X-тің кубы бөлінген 3 қосылған 2X-тің квадраты қосылған 3 болды с ның орнына қоямыз бірақ одан шесі осының бәрін үлкен фке тең деп қояйық бүйтіп үлкен бұл функция ғой енді екінші есеп жақшаны ашып көрейік үш болады Ө, плюс икс минус үш x минус екі болады минус x квадрат бірден есептедім үштікі ол үш икс мынанікі бізде екі тің квадраты бөлінген екі минус икс тің кубы бөлінген үш плюс ц икстің орнына нөлді береміз 3 көбейту нөл азайтылған нөлдің квадраты алынған нөлдің кубы бөлінген үш плюс ц тең нөлге мынаның нөл болып кетеді тең нөлге сонда біздің есеп мынандай болады 3x, алынған x квадрат алынған x куб бөлінген 3. барлығы бізде үлкен ф қа тең болды мында деп жазуымыз керек негізі мынау жазылмайды он келесі үшінші мысал бізде бүтеді интеграл x квадрат бөлінген үш қосылған синус x қосылған пи бөлінген үш дейміз нд x. x квадраттікі ол x тің кубы бөлінген үш одан бөлек бөлшектің бөлімінде тағы үш бар ә, синустан кейін мында x плюс пи бөліш деп жазып қоя салайық иә өйткені екеуі бірдей болу керек ал x-тің туындысы бір значит алдына бірді бөлмей бөліне қойсақ та болады мынанікі бізде минус косинус бола салады бірден x қосылған пи бөлінген үш енді бағана біздің м нүктеміз бар еді ғой нөлде нөл осы есеп қой просто жалғасы соны икстің орнына қоюымыз керек сонда нөлдің кубы бөлінген тоғыз азайтылған косинус дейміз да икстің орнына егер нөлді беретін болсам нөлге пи бірішті пи шықпай ма плюс с тең болады нөлге нөлдің кубы нөл кетіп қалады сонда с тең болады косинус пи бөлу үшке сонда с тең болады жүз сексен үшке алпыс косинус алпыстың екіден бір ал сонда біздің есептің жауабы мынандай болушы еді x куб бөлінген тоғыз алынған косинус x қосылған пи бөлу үш және с ның орнына екіден бірді қоямыз енді екіден бір есептің жауабы осы болады достар енді төртінші есепті шығарайық интеграл минус x тің кубы бөлінген 2 қосылған косинус x алынған пи бөлінген 6 одан кейін dx деп жазып қояйық x тің кубы деп тұр ғой иә дәрежеге бірді қоссаңыз 4 бөлінген 4 болады астында 2 бар одан бөлек ә, мында x 6 мында да x минус пи бөлі 6 деп жазып қоямыз сөйтіп бірақ x тің туын сол 1, бір, алдына бірді бөлуіміз керек бірақ жыз, бірді жазбай қойса да болады косинустікі ол синус бола салады икс алу пи бөлінген алты қосылған с бағанағы м нүктемізді қояйық тің орнына нөлді ерек-тің орнына да нөл нөлді қоямыз тің орнына нөлді қойсақ минус нөлдің бөлінген сегіз қосылған синус нөлден пи бөлеу алтыы азайтсақ минус пи бөлу алты тең болады нөлге сонда мына жер бізде нөл а, сонда с тең болады мына минус негізі синустың алдына шықпай ма иә ар жаққа барса плюс болып кетеді ол пи бөлу алты жүз отыз ол бізде екіден бір демек с ның орнына екіден бірді қоямыз деген сөз жауапты өшіріп тастаймыз да с ның орнына екіден бірді қойып қоямыз болды есеп шықты достар енді бірде бесінші есепті шығарып көрейік ә, мынандай функциясы үшін дейді а б нүктесі арқылы өтетін дейді фикс функциясын табыңдар дейді де, fx функциясының графигін салыңдар дейді ну давайте графигін салмай қояйық бірақ жай ғана табасақ егер салу керек болса онда джеоджебра ә, дейтін ә, бағдарлама бар сонымен салып көрсетемін әлі қараңыздар бірінші степ, интеграл x қосылған бір д x деп қоямыз жалпы x-тің алғашқы функциясы ол x квадрат бөлінген екі болды ал бірдікі ол x болды иә плюс с орнына минус екіні қоямыз сонда минус екінің квадраты ол төрт болады бөлінген екі икстің орнына минус екіні қоямыз қосылған с тең болады осының барлығын мына игрекқа теңестіреміз үшке төртті екіге бөлсек екі 2. 2 мен екі жойылып кетеді сонда с тең үш екен сонда есептің жауабын мен қазір с ны өшіріп тастаймын да оның орнына қоямын үшті осы біздегі есептің жауабы екінші есеп интеграл төрт қосылған x, dX икс төрттің 4 функциясы төрт x икстікі иx квадрат бөлінген екі қосылған x-тің орнына минус екіні қояйық сонда төртті минус екіге көбтсек минус сегіз ә, минус екінің квадраты төрт екіге бөлеміз екі деген сан қалады осу тең болады үшке ә, сонда минус сегізге плюс екіні қоссақ минус алты плюс с тең үшке с тең сонда бұл жердегі с тастап оның орнына 9 деген санды жазсақ болады есепті кстати тексеріп қойсақ та болады так менде міне бұл бізде бірде бес иә бірде бес бізде бар ма екен бір де үш а бір де бес плюс үш плюс тоғыз дұрыс ес, дұр, есептің жауабымен сәйкес үшіншіге кеттік интеграл синус x, dx синустікі ол бізде минус косинус қой пюс икстің орнына пи бөл екіні қоямыз сонда ә, минус косинус пи бөлінген екі плюс ц тең болады бірге м нүктемді қойып жатырмын сонда с тең болады бір қосылған косинус пи бөлі екі а косинус тоқсан ол бізде нөлге тең сонда с тең болады екен бірге Дек мұндағы сының ның орнына бір деген санды жазып қоямыз келесі төртінші есеп интеграл косинус икс dx. икс тең болады косинустікі ол бізде синус қой алғашқы функциямыз синус икс қосылған с икстің орнына пиді қоямыз синус пи қосылған с тең болады минус бірге екені. мына минус бірге тең болып тұр с тең болады синус пи ол бізде нөлге тең сонда минус бірге тең болады с ның орнына ә, минус бірді әкеліп қойсақ болады деген сөз қосамыз минус бірді сонда sin x алу бір десек болады жауаппен сәйкес пе екен так бірде sin синус икс алу бір синус алу енді үшіншісі бар ма екен үшіншісі минус косинус плюс бір дейді минус косинус плюс бір иә жауаппен сәйкес кітаптың артындағы қайтадан осы типтес есептер ә, x тің минус екі дәрежесі dx, Ә, минус екі десе дәрежеге бірді қосамыз минус бір бөлінген минус бір қосу с ә, минус бірден құтылу үшін ол бөлшектің бөліміне кетіп қалады мына минус бірді алдына жақтырып жіберейік кетеді плюс с тең нөл ну тең дегенде мына ә, жерде минус бірге теңестіреміз ал икстің орнына мен бірді қоямын бір бөлінген бір қосылған с тең минус бірге сонда минус бір ар да плюс бір болады да с тең болады нөлге. сонда біздегі есептің жауабы Бұл осылай бітіп қады екен, с ның орнына қойсақ ешіншсе жазылмайды енді екінші степті жазып көрейік интеграл x-тің минус үш дәрежесі dx. тең болады ол бізде x-тің минус екі бөлінген минус екіні бермейі ма дәрежеге бірді қосамыз ғой минус екіден құтылу үшін ол бөлшектің бөліміне кетіп қалады екі тің квадраты болады енді санымызды берейік тің орнына минус бірді қоямыз ну минус бірдің квадраты ол по любому бірді береді ғой с тең болады игртің орнына нөлді қоямыз сонда с тең болады бір бөлінген екіге сонда есептің жауабы мына жерде екіден бірді қосып жіберсек болады мына жердегі с ның орнына да екіден бірді жазып қоямыз келесі үшінші есеп төртінші есеп жазып тастайық интеграл екі алынған бір бөлінген косинус квадрат x, dx икс тең болады екінің алғашқы функциясы 2x, ал бір бөлінген косинус квадрат ол тангенс береді иә тангенс x қосылған x-тің орнына ә, мен қазір пи бөліну төртті қою керекпін түсінасіздар ма сонда екі көбейтілген пи бөлінген төрт алынған тангенс пи бөлінген төрт қосылған с тең болады оның бәрі бізде пи бөл екіге тең тең пи бөлінген екі тангенс пи ол бір деген санды береді сонда екі мен төрт қысқарады пи бөлінген екі қалады алынған бір қосылған с тең болады пи бөлінген екіге пи бөл екілер жойылып кетеді сонда с тең болады екен бірге сонда есептің жауабы бізде плюс бір дегенді береді екен төртінші есеп кстати бұл қай есеп бірде алты иә бірде алтының үшіншісін тексеріп көрейік біріншісі екіншісі а бірде алтыда тек біріншісі ғана бар екен минус бір бөлу к осы ғана болды екі үш төрт жоқ екен жауапта ну жарайды шығара берейік ештеңе етпес екі бөлінген синус квадрат x, қосылған бір dx синус квадрат ол бізде минус котангенс кереді котангенс x, ал бірдікі ол x болады плюс c икстің орнына пи бөлу төртті қояйық минус екі котангенс пи бөлінген төрт плюс орнына пи бөлу қосылған с тең болады y орнына да пи бөлу қоямыз п пи төрт ол бірді береді минус екіні бірге өтсек, минус екі болады қосылған пи бөлі төрт қосылған с тең болад болады пи бөлі төртке пи бөлі төрттер кетеді сонда с тең болады екіге сонда есептің жауабы мына жердегі с ны саламыз қосылған екі деп жазып қоямыз достар осымен а тобын аяқтадық енді б тобына көшейік бірде сегізінші есепте достар бізде бекет. бірде сегіз жазбай ақ қояйық иә бірден бірдеп жазса ғой бүйтіп функциясының алғашқы функциясының жалпы түрін табыңыздар дейді интеграл алғашқы функцияны табу керек қосылған синус үш икс одан кейін dx деп қояйық бүйтіп тең болады д икс пен әрқайсысын ашамыз бүйтіп сонда бұл бізде тоғыз икстің кубы бөлу үш болады иә дәрежеге бірді қосып соған бөлеміз қосылған ә, жалпы мына жердегі үш икс деп тұр ғой иә мен кейін д дан кейін д бүйтіп үш кс қоюым керек о қо? ал үш икстің туындысы ол үштен бо үш болады да мына алдында тұрған үштен бірмен қысқарып кетеді ол кейін mm -hmm. ә, синустың алшнасы минус косинус болады үш икс ну бұны түсіндіңіздер деп ойлаймын сіздер уже тоғыз бен үш қысқарады сонда үш қалады мында икстің кубы алынған косинус үш икс бөлінген үш плюс екінші есеп интеграл он екі икстің кубы алынған косинус төрт икс x икстің кубы болса ол бізде үшке бірді қосамыз төрт бөлінген соған иә азайту мына төрт x пе мына жерге де төрт x деп жазу керекпіз ғой ал мына төрттің туындысы төрт болады да төрт тің туындысы төрт болады да алдындағы төртпен қысқарып кету керек мынаумен косинустікі синус төрт x болады плюс с он екі мен төрт қысқарады сонда үш деп жазып қойсақ болады үш икстің төрт дәрежесі алынған төрттен бір синус төрт x десек те болады Ә, келесі есепті қарастырып көрейік достар үшінші есеп интеграл косинус екі икс алынған так мына түбірді давайте мен екіден бір 1 деп жазайын бірақ біз жазып түбір астыа ол бір, бірді, бір бөлінген аның екіден бір дәрежесі ал екіден бір жоғары көтерсек минус екіден бір болады иә дәл сол сияқты осының минус екіден бір дәрежесі қосылған екі сыртында DX тең болады Ә, косинустың алғашқы функциясы бізде ә, синус болады бірақ мына жерде екі болса ол екіден бір болады иә неліктен екіден бір болатынын осы видеоның теориясында айттым ә, синус екі x болады мына жерде біз дәрежеге бірді қосымыз керек а давайте лучше достар асықпай баппен біртіндеп түсендірейін лучше қараңыздар интеграл оқыаяйық косинус екі Қойымыз, интеграл, 2x, алу деп қоямыз интеграл екі х алу үштің минус екіден бір дәрежесі д мына екінің алу сөз, бірден екі х деп жаза салайық иә оныкын плюс ц енді қараңыздар екі х мына да екіні өзім жазамын бірақ екі тің туындысы екі болады да мына жердегі бөлшектің бөлімдегі екімен қысқарып кету керек ол сонда ол екіден бір синус екі х береді алу таңбасын енді қараңыздар дәрежесі бізге белгілі ғой иә дәрежесі белгілі болса ең алғаш форманы қолданамыз міне икстің эн дәрежесі dx деген который дәрежеге бірді қосамыз ғой и соған бөлеміз иә осы формаға бірақ біз нені байқадық x пен дыдан кейінгі x бірдей болу керек ал бізде x орнында екі икс минус үш тұр ғой мен д дан кейін де екі алу үшті жазамын осылай бірақ осының туындысы неге осы жағдайда бірдей болды екеуі мына пен сияқты екі алу үштің туындысы екі болады да мына жердегі бөлшектің бөліміне қысқарып кетеді бүйтіп сосын екі икс алынған үштің дәрежесіне мында бірді қосуымыз керек қой екіден бір болады сонда бөлеміз екіден бірге қосылған 2 х қосу мына екі мен мына екі қысқарып кетеді сонда достар бізде былай болады екіден бір синус екі х алынған мына екіден бір жол түбірді береді ғой түбір асты екі х алу үш қосылған екі х қосылған -с. бұл осы біздегі есептің жауабы төртінші мысалға кеттік төртінші мысалда бізде бүйтеді интеграл қайтадан мына түбір дегенді мен бес алу екі икстің минус екіден бір дәрежесі деп алайын қосылған синус бес икс қосылған бір және де деп қояйық әрқайсысына жеке жеке интерал қоып қояйық ету болғанда екі икс дәрежесіне минус екіден бір нда x деп қоямыз қосылған интеграл минус бес икс д деп қоямыз қосылған мына бірдің алғашқы функциясын сразу икс деп жаза берейік тең болады бізде интеграл астындағы функциямен мына д дан кейінгі бірдей болу керек дедік э давайте мына dx оның орнына бес алу 2 икс деп жазамын алу 2 икс ал бестің туындысы нөл минус екі икстікі минус екі болады да сондықтан мында минус екіден бірге бөлу керекпіз минус екіден бір деп жазып қоямыз мында бес 2 екі икстің бі дәрежесіне бірді қосамыз ғой мында 2 екіден бір болады сосын екіден бірге бөлеміз қосылған ә, бастысы сіздер не үшін минус пайда болғанын түсіну керексіздер өйткені минус екі икс деп тұр ғой оның туындысы минус екі из за мында минус қойып мен қосылған синустікі ол бізде минус косинус қой бірінші мында бесті көшіріп алайық бізде екеуі бірдей болды мынаның алдына бестен бір болып түседі бестен бір Сосын минус косинус 5x. Қосу x, плюс ц. Тен болады. 2002-ке қысар көйет. Минус қоқпай амыз. 2-ден 1 дәржі, ол бізді түбірді беретін болады. 5x, 2x. Қосылған. А, қосымыз, бұнда минус тұрады екен қой. Искені мұна жүрдегі плюс-пен мұнау минус, ол бізді минус түберет. Космус 5x. Бөлінген 5 қосылған x, қосылған с осы бізде есептің жауабы енді бірде тоғызды көрейік ә, бірінші есебінде функциясының осы нүкте арқылы өтетін алғашқы функциясын табыңдар дейді интеграл 2x квадрат қосылған үш және мында dx деп жазып қояйық екі икс квадраттың алғашқы функциясы негізі x кстің кубы бөлінген үш қосылған үш икс қосу ц емес па бұның алғашқы функциясы үштікі ол 3x болады енді мен қазір мына бірде екі деген нүктені беруім керек x-тің орнына мен бірді қоямын сонда екі көбейтілген бірдің кубы бөлінген үш болады қосылған үш көбейтілген бір плюс ц тең болады игректің орнында екі тұр ғой менде мына x, тең екі деп қоямыз сонда мынау бізде екі бөлі үш қосылған үш қосылған ц тең болады екіге барлығын ар жаққа жібереміз сонда үш арата минус үш минус бір қалады алынған үштен екі үшті ортақ бөлімге береміз минус пен минус бізде қосылады бірақ минус таңбасын қойып қоямыз с бізде минус бес бөлінген үшті береді екен сонда есептің жауабы екі икстің кубы бөлінген үш қосылған үш икс алынған бес бөлінген үш осы есепті тексеріп көрейік кстати жігіттер қыздар бірде тоғыз бірде тоғыз бірде тоғыз бірде, тоғыз бірде сегіз а бірде тоғыз жоқ екен тек бірде сегіз бар екен бірдесе тексеріп жібрейік жауаппенд келдіма естен бір косинус да дұрыс дұрыс енді екіншісін шарайық. онда біз үлкен ф деп жазып так екіншісі интеграл қоямыз үш икс квадрат алынған екі және де x. икс үш икс квадраттікі үш икстің кубы бөлінген үш дәрежеге бөлеміз алынған ек екс екі x қосылған с икстің орнына екі игректің орнына төртті қоямыз екінің кубы сегіз азайтылған төрт қосылған c. тең болады төртке с тең болады сегізден төртті азайтсақ төрт ар барата ол 0 болады сонда сының ның орнына нөлді қояды жауабы үлкен ф тең болады икстің кубы алынған екі икс қосылған нөл с орнына қоямыз плюс нөлді жазбай қоя лсақ та болады интеграл үшінші сеп бір қосылған синус x. одан кейін dx. икс бірдің алғашқы функциясы x. синустікі ол бізде минус косинус болады косинус x. плюс c енді мынау x, мынау игрек иә тің орнына нөлді қоямыз нөл алынған косинус нөл қосылған с тең болады бірге косинус нөл градуста ол бірге тең сонда минус бір қосылған с тең болады бірге с тең екіге сонда есептің жауабы Х алынған косинус Х плюс екі болады Сының ның орнына екіні қояйын төртінші мысал так интеграл үш косинус Х алынған екі д икс косинустыкы ол бізде синус болды 3 sin x алынған 2-нің алғашынсыз 2x қосылған c енді біз мұндан істейміз ә, так x-тің орнына p бөлі 2-ні ойамыз егер тұрына минус 1-ге теңістіреміз 3 sin p бөлі 2 минус 2 көйтілген x-тің орнына p бөлі 2 қосылған c тен болады минус 1-ге ә, синус p бөлі 2 ол бізде 1-ді береді сонда 3-ті 1-ге өстек 3 болады қысқарат И, қосылған с тең минус бірге с тең болады сонда үш ар барады да минус үш болады да ол бізде минус төртті береді пи минус төртті қоямыз сонда есептің жауабы үш синус x, алынған екі x қосылған пи алу төрт деп жазып қоямыз бұл біздегі есептің жауабы болып табылады келесі бесінші есеп интеграл қолып қоямыз бір бөлінген синус квадрат пи бөлінген екі қосу x. д икс, икс. жалпы пи бил екіде ауысып кетпейді ма иә функция косинусқа ауысады бірақ квадрат болғандықтан таңбаға қарамаймыз мүлдем а бір бөлік косинус квадрат ол бізде тангенсті береді тангенс, дейрет, тангенс икс, плюс демек, x плюс ц демек икстің орнына мен қазір минус пи пирді қоямын тангенс минус пи бөлінген төрт плюс ц тең болады минус бірге минус пи бөлт ол бізде минус бірді береді өйтені минус алдына шыға салады ал перо қырық бес градус ол бірді береді қосылған с тең болады минус бірге с тең болады минус бір ар барады да нөл деген жауапты береді сонда мендегі есептің жауабы мына да жерде просто с ны орнына нөль қоямын нөлді жазбай қойсақ та болады есептің жауабы тангенс иxс болады екен алтыншы мысалды көрейік бізде fx функциясы деген екен бір бөлінген косинус квадрат 3 пи бөлінген екі алу икс бірінші келтіру формасын қолданатын боламыз 3 пи 2 де ауысады бұның ауысу ауыспауын егер түсінбей тұрсаңыздар онда ә, біздің осы каналдан тригометриялық өрнек деген бар жалпы тригометрия деген үлкенің глава бар со жерде теориясын қарап көрсеңіздер болады ол жерде басыңызбен типа иә ауысады жоқ ауыспайды деп ну как басты елестету арқылы жаттап алса болады косинус ол бізде 3 пи 2 екіде синусқа ауысып кетеді 270 жүз градуста dx деп қоямыз. Бір бөлісіңіз қоларат, ол бізде минус катангенс дегерет. Плюс c. Енді мәнің қайық. x-тің орнына 5 π бөрі алты. Минус катангенс 5 π бөрі алты дейміз. Қосылған c. Тен болады түбір асты 3-ке. С, тен болады түбір асты қосылған. Енді катангенс 5 π бөрі алтын жасып аймыз. Так, осы кезде біз не істейміз? жалпы бес пи бөлу алтыны түсінейік қалай табатынымыз бірінші пи бөлу алты жүз сексенді алтыға бөлсек отыз отызды беске бөлсек жүз а жүз елу дегенді біз тоқсан котангенс тоқсан қосу алпыс деп елестесек болады так мында жалғастырайық ал 90 да бізде ауысып кетеді катангенс тангенсқа ауысады алпыс деп жазбаймыз бірақ алдындағы таңба минус болады с тең алынған тангенс алпыстың мәні ол да түбір асты үшті береді жойылады да с тең нөл деген мәнді алады екенбіз достар демек есептің жауабы жай ғана минус котагенс икс болады мына жердегі с дегенімізді өше салсақ болады бүйтіп жауабы минус котенгенс болады өйткені с бізде нөлге тең анықталмаған интегралды табыңдар депті достар мына жерде дәрежесі бізге белгілі иә yeah? дәрежесі белгілі болса x-тің n дәрежесін қолданатын боламыз айтып, мынаиректің ішінде x-тің n дәрежесінің интегралын тауып көрейік n плюс бір бөлінген n плюс бір то есть x пен x бірдей болу керек мен соған келтірсем болады мында үш x алу екі деп өзім ә, толықтырып жазамын осыны сонда бізде былай болады үш x алу екінің еше туындысын табуымыз керек қой д деген туындыны үш икстің туындысы үш алдына үштен бір болып барады б сонда бұл үштен бір ә, дәрежеге бірді қосамыз үш икс алу екінің кубы бөлінген үш сонда үш икс алу екінің кубы бөлінген тоғыз қосылған с болады енді екінші есепті шығарып көреміз интеграл так екі минус ик тің төрт дәрежесі минус он жеті x-тің 9 дәрежесі қосылған түбір асты 2 dx тен болады. Жеке-жеке интеграл беріп көрек қазір қараңыздар. 2 алу x-тің 4 дәрежесі dx деп алынған. 17-ні интегралдың алдына шау жүрсек болады константаны. Ал мына түбір 2-нің интегралы түбір асты 2 x болады салды. Кез келген константаны қасына x-ті тіркеп жазысыламыз интегралын табу үшін. Тең. Ә, мына жерге де екі алу икс деп жазсам болады ғой иә бірақ екі алу икстің туындысы бізде минус бір болады алдына минус бірге бөліп тастаймыз ну бірді бірге бөлсек минус бір болады тогда минус қойып қоямыз екі алу икстің дәрежеге бірді досамыз бес бөлеміз беске алынған он жеті икстің тоғызға бірді досамыз он бөлеміз онға қосылған түбір асты екі икс қосылған түс. бұл біздегі есептің жауабы болып табылады достар үшінші екіні шығардым не все үшіншіге кеттік интеграл синус 5 икс алынған екі мында жақша бар кстати төрт икс алу бірдің бес дәрежесі жақша жабылған dx. dx-ті әрқайсысына береміз бүйтіп сонда интеграл синус 5 икс dx алынған екіні интегралдың алдына шығарып константаны сонда төрт икс алу бірдің бес дәрежесі мнда x. Қараңдар, мұнда 5x деп тұр. Мен мұнда да 5x-ті өзім жазам. Ал 5x-тің туындысы 5, содан 5-ке бөлеміз бай. 4x 1 менде де мұнда 4x 1 деп өзім жазам. Оның туындысы 4, демек туындыға бөлеміз. Сонда 5/1, косинус, ә, синусты бізде минус косинус қой. 5x алынған, неке қысқартып, бізде 2/1 деген сан берді, достар. Мынау бізде 4x 1-дің 6° 6°ге 1 тең болды осы с енді төртінші есепті шығарып көрейік мынау бізде үш төртінші есеп интеграл бір бөлінген синус квадрат бес икс алынған үш бөлінген икстің он дәрежесі и потом dx. икс ті ксті әрқайсысына береміз былай сонда бір бөлінген синус квадрат бес икс dx болады алынған үшті интегралдың алдына бірақ мында тің он дәрежесін жоғары көтеретін болсақ минус он дәреже болып келеді ол иә так мында бес x а мында бес x деп өзіміз жаздық толықтырып ал бес икстің туындысы бес сондықтан беске бөлеміз бір бөлу бес синус квадратты ол минус котангенс форма бойынша котангенс бес x алынған мұнан 9, 9. Мұнан қарат, үш қоямыз мынаның дәрежесіне бірді қосамыз минус тоғыз сонда мынау мен мынау қысқарады үш қалады қосу с бар еще тең ә, минус бестен бір катангенс бес икс ә, мына минус пен мына минус плюс береді да плюс болады икстің минус 9 дәрежесін бөлшектің астына жіберіп тастайық бір бөлінген үш x тің тоғыз дәрежесі плюс есеп шықты достар төртіншісін жаздық алғаш функциясының жалпы түрін қайтадан интеграл біріншісі интеграл X алу бірдің кубы д дан кейін бірден осыны қайталай салайық иә икс алу бір бірақ икстің туындысы бір мында бірге бөлеміз былай бірді бірге бөлсек бір оны жазбай қойсақ та болады икс алу бірдің төрт дәрежесі бөлінген төрт қосылған с болады екіншісі интеграл бір алынған 2x квадраты д x. бірақ мында д кейін жақшаның ішін қайталау керекпін ғой иә ол менде бір алынған екі болып түседі ал бір алу екі тің туындысы минус екі соны минус екіге бөлеміз тең болады минус бір бөлінген екі бір алынған екі икстің дәрежеге бірді қосамыз үш болады бөлінген үш плюс ц кейін екіге үшті көбейтіп сіздер алтыдан бір деп жазып қойсаңыздар болады ол әркімнің өз еркі үш пен төрт үшінші есепте бізде бүйтеді интеграл бір бөлінген екі түбір асты қосылған он бір он дәрежесі одан кейін барып 2 икс екіден бірді интегралдың алдына шағып тастайық мына екіден бір константа осы жерде ал түбірасты дегеніміз ол икстің минус екіден бір дәрежесі д икс қосылған он бірді интегралдың алдына шағып тастаймыз икс тің он дәрежесі д тең дәрежеге біз бірді қосуымыз керек x тің сонда екіден бір болады өйткені бірді қоссақ ну минус жартыға бірді қоссақ жарты да, соған бөлеміз шыққан санға қосылған 11, x-тің 10-ға бір досамыз 11, бөлінген 11. Плюс 2 мен 2 қысар көтет, 2-ден бір дәреже ол бізде түбірді берет бұлай. Қосылған 11 мен 11 кететті, x-тің 11 дәрежесі қосылған c деген шығады екен, достар. Ендік төртінші есепке кеттік. Интеграл 1 бөлінген x-тің квадраты қосылған 12 x-тің 8 дәрежесі. Ді x x тің бізде бір минус екі дәрежесі деп жазсақ болады қосылған он екі икстің сегіз дәрежесі одан кейін dx dx пен де көбейтеміз былай сонда минус екі болса ол икстің минус бір дәрежесі бөлінген минус бір уже интегралын алып тастадым бірді қосып он екі тің тоғыз дәрежесі бөлінген тоғыз плюс с бұл нені береді минусты шығарып қоямыз өйткені астында минус тұр бір бөлу дейміз өйткені дәрежедегі минус бірден құтылу үшін ол астына кетіп қалды қосылған мынау мен мына кетеді ғой үшке бөлінеді үш а 4 төрт төрт тің тоғыз дәрежесі бөлінген үш қосылған с осы біздегі есептің ә, жауабы болып табылады келесісін көрейік ну қайтадан дәріс сол просто кішкене күрделірек дегені болмаса интеграл x алынған мына жердегі минус екіден құтылу үшін ол бөлшектің бөліміне кетіп достар сонда плюс болып жазылады да дикс тең болады икстің алшмызасы x квадрат бөлінген екі ал косинус квадраттікі ол бір бөлік косинус квадраттыкі ол тангенс болады плюс ц енді x-тің орнына пи бөлу төртті игректің орнына пи квадратты қоятын боламыз P 4 төрттің квадраты ол бізде p квадрат бөлінген 16 болады бөлінген екі мен икстің орнына просто пи блу төртті қойдым бірақ оны квадраттадық Аз айтылған тангенс пи бөлінген төрт достар қосу ц тең болады пи квадрат бөлінген отыз екіге так мына екеуі көбейтіледі да бізде пи квадрат біру отыз екіні береді тангенс қырық бес ол бізде бір де береді сонда пи квадрат бөлінген отыз екі екеуі жойылып кетеді сонда с тең болады бірге сонда есептің жауабын біз просто мында ның орнына бір деп жазып қоямыз болды есеп шықты келесі екінші есеп а кстати бұны тексеріп көрейікші бірде он екі біріншісі икс квадрат бөлінген екі минус тангенс x плюс бір иә дұрыс екен жауаппен достар егер мен арасында арифметикадан қате кетіп қалуы мүмкін ол үшін ренжімеңіздер өйткені бірнеше сағат бойы тоқтамай түсіру ол ә, тоже оңай емес так келесі екіншісі интеграл екі ә, бөлінген синус квадрат ик дейміз өйткені дәреже минустан құтылу үшін бөлектің бөлінме кетеді одан кейін dx тең болады екіні мен интегралдың алдына шығарып тастасам болады былай бір бөлінген синус квадрат x dx, алынған интеграл x dx. Өз жеке жеке жасақ болады былай былайша ә, сонда синус квадрат ол бізде минус катангенс береді катангенс x. алынған x икстікі ол x квадрат бөлінген екі плюс с бар біздегі енді ә, біз қазір x икстің орнына пи бөлу төрті қолайық минус екі катангенс пи бөлу төрт дейміз алынған P бөлі төрттің квадраты квадрат бөлінген 16 бөлі 2 ват. Қосылған түсі тен болады. Минус P квадрат бөлінген 32. Ә, сонда бізде қатаңыз 45 олын бірді береді. Сонда минус 2, минус P квадрат бөлінген 16 2 көтетті 32-ні берет. Қосылған түсі тен болады. Минус P квадрат бөлінген 32. Номен мұна кететін болады, сонда сы тен болады екке. Сонда біз есептің жауабында, мұнда сын плюс екі деп жазып қойсақ жеткілікті достар келесі үшінші есепті қарастырып көрейік интеграл ә, минустан құтылу үшін астына кетіп қалады бүйтіп икстің кубы болып қосылған косинус икс осыны тауып көрейік так а мен бұны астына бекер лақтырдым өйткені минус үштен бірден дәрежеге қосып жіберсек болады ғой минус екі бөлінген минус екі деп то есть дәрежеге бірден плюс бір деп жазсақ болады ал косинустікі ол бізде синус икс болады плюс ц енді қараңыздар ә, бұны мен кішкене түрлендірейін дәреженің алдындағы минустан құтылу үшін ол бөлшектің бөліміне кетіп қалады екі x квадрат мына минусты алдым да дәл бөлшектің алдына жазып қойдым қосылған синус x. плюс ц мыне осы жерден нүкте тұр тің қояйық енді икстің орнына нөл бес пиді береміз нөль бес деген ол екіден бір ғой негізі екіден бір пи екіні көбейтеміз екіден бірдің квадраты төрттен бір пидікі квадрат болады қосылған синус пи бөлінген екі өйткені екіден бір ол пи бөлек ғой негізі қосылған тең болады минус бір бөлінген екі пи квадрат мынау мен мынау қысқарады да екі қалады пи квадрат бөлінген екі бірақ бізде сонда екі кейін үстіне шығып кетеді да екі бөлінген пи квадрат қосылған бізде біздебізде бірді береді қосылған с тең болады минус бір бөлінген екі пи квадрат мынаны ар жаққа лақтыратын боламыз с тең болады екі бөлінген пи квадрат алынған бір бөлінген екі пи квадрат алынған бір мынан ортақ бөлімге екіні береміз ә, сонда не болады бізде с төрттен үш бөлінген екі пи квадрат алынған бір кстати бұл есепте осындай меекен бұл қай есеп бұл он екі иә де он екінің үшіншісі біріншісі екіншісі үшіншісі так икс квадрат бөлінген екі қосылған деп тұр ғой что мында үшіншісі келмейді ғой жауапқа өйткені берілгенде че то басқаша ғой мынада икстің минус үш дәрежесі ол бізде минус үшке бірді қоссақ минус екі бөлінген минус екі дұрыс қой ал мында а ол он төрт екен ғой бірде он екінің тек біріншісі ғана бар екен тек біріншісі бар екен қалғандары жоқ екен ну мен арифметикам дұрыс деп ойлап тұрмын сондықтан с ның орнына біз қазір мынаны қоя саламыз өшіреміз да үш бөлінген 2 пи квадрат алу бірді береді келесі төртіншісі тің кубы алынған синус икс д икс икстің кубыныі ол иxстің төрт дәрежесі бөлінген төрт синустікі минус косинус екеуі бірге плюс болады косинус икс плюс ца. енді қара ә, енді біз не істейміз икстің оны пи дөреміз. пи дің төрт дәрежесі бөлінген төрт қосылған косинус пи қосылған с тең болады мына жерге пи дің төрт дәрежесі бөлінген төрт просто бізде до этого осындайлар қысқарып кетті да мына есепте че то қысқармай қалды так минус екі бөлінген минус екі Минус алдын шығарып тастадық ик квадрат не по любому дұрыс біздікі так келесісі косинус пи ол бізде нөлді береді с тең болады а нөл емес то есть кешірім сұраймын бл синуста ғой с, ә, минус бір болады бұл минус бірді лақтырсақ с тең болады бірге сонда біз мында с ның орнына бір деп жазып қоямыз достар келесі берілген аралықта мынандай функцияны да, дейді мына функцияның алғашқы функциясы бола ма дейді жалпы қараңыздар достар кішкентай ә, F дегеніміз ол бастапқы функция хорошо егер бастапқы функциядан туындыны алатын болсақ иә мына yeah, бастапқынан туынды алсақ туынды шығады ал егер мына алғашқы функциядан туындыны алатын болсақ онда біз бастапқы функцияны табатын боламыз хорошо өйткені біз ұм, біз интеграл мен туынды бір біріне қарама ғой yeah? біз мына мына үлкен f иә yeah? үлкен тен туындыны алатын болсақ иә міне туынды алатын болсақ онда кішкентай ф шығады есте болсын үлкен фтен туынды алсақ кішкентай ф шығады үлкен ф ол алғашқы функция кішкентай ф берілген функция демек біз жай ғана туынды табу арқылы есепті шығарып тастасақ болады екен давайте үлкен фтен туындысын ала бұның туындысы қараңыздар у көбейту в емес па иә оныншы сыныпта білетін шығарсыздар бұл бізде у қосылған у в береді то есть у штрих десе үстінің туындысы мына у деген мына x минус үштің туындысы қараңыздар x минус үштің туындысы x минус қосылған x минус үшті жазып қоямыз да бірақ x минус бестің туындысы осыны есептеп көрейік мынаның туындысы ол бізде бір өйткені икстікі бір көбейтілген түбір асты x алу бес қосылған x минус үшті жазып қоямыз ал түбірдікі ол бір бөлінген екі түбір X түір асты емізда икс минус бес екеуі бір біріне ұқсамайды демек алғаш функциясы бола алмайды он үшінші есеп жауапта бар ма екен он үш жоқ екен н біріншісі функция емес өйткені мынаның туындысын тапқанда кішкентай фке ұқсамайды мынау астында мында екі жоқ мында түбір жоқ деп айтайын десем ортақ бөлім бермеген келесі үлкен ефтен туынды бұны біз у бөлу в арқылы аламыз ол бізде у штрих в минус у в штрих бөлінген в квадрат то есть үстінің туындысы ол бізде екі икстікі екі болады астын көшіреміз үш қосылған бес икс алу таңбасын қоямыз да үстін көшіреміз екі икс алу бес и астың туындысы ол бізде бес болады бөлінген үш қосылған бес икс тің квадраты үстін есептеп көрейік екі бізде алты болады екі бесімізде он болады екі бесімізде он x минус минус плюс болады да болады үш қосылған бес тің квадраты 10 мен он кетеді алтыға жиырма 25 қоссақ иә отыз болады ә, бұл алғаш функциясы болып табылады екен иә деп айтамыз бұл есептен. мінекей а мынау бізде анықтау ысели бұны кейін өтетін боламыз берілген fx туындысы дейді ф штрих f а тең б шарты бойынша функциясын табыңдар дейді үлкен f штрих дегеніміз ол кішкентай фты береді до этого бізде кішкентай f тең деген есептер болды ғой қараңыздар мінекей кішкентай f тең оның алдында тоже кішкентай f тең демек бұл біздегі дәл сол есеп просто жай кішкентай фты үлкен f штрих деп жасырып қойған ғой интегралын таба бересіздер бүйтіп төрт икстің кубы алынған үш икстің квадраты неге интеграл табамыз өйткені бізге үлкен ф сұрап тұр ол интеграл ғой жеке жеке тауып жібереміз төрт икстің төрт дәрежесі бөлінген төрт үш икстің квадраты бөлінген екі плюс с үш икстің кубы бөлінген екі бірді қосамыз ғой Қысқарат, қысқарады сонда не қалады икс тің төрт дәрежесі алынған x тің кубы плюс біз бізде помните до этого м дегеніміз бір де үш деп берген болатын мысалы нүктені ал ол нүктені былай да берсе болады екі түрлі жолмен жасырып қойған мысалы до мында жақшаның ішінде сіздер x-тің орнына бірді қой деген сөз ол бірдің төрт дәрежесі алынған бірдің кубы қосылған с тең оның бәрін теңестір үшке дегенді білдіреді бірден бір жазсақ нөл с тең болады үшке демек есептің жауабында просто мына жерде с ны өшіріп тастаймыз да үшті жазып қоямыз оның орнына бүйтіп плюс үш все келесі туындысын беріп қойған алғашынсасын бес икстің төрт дәрежесі алынған төрт икстің кубы алынған екі dx-те деп жүреміз бүйтіп сонда бізде тің бес дәрежесі болады x-тің төрт дәрежесі просто негізі бөліп 5-пен, мына алдындағы бес қысқарып кетеді тің квадраты қосылған x-тің орнына бірді қоямыз бірдің бес дәрежесі бір бірдің төрт дәрежесі бір бірдің квадраты да бір қосылған с тең болады төртке мынау мынау кетеді сонда с тең болады беске сонда мен мындағы с ның орнына бес деген санды қоюым керек деген сөз келесі Ә, бірдің алғашқы функциясы ну давайте көшейік асықпай косинус екі икс және де 1 икс бірдікі x икстікі x квадрат бөлінген екі косинустікі мынаның алдында екі икс бар мынада 2 екі икс қоюшы едік қой қо иә екіден бір болып да синус екі икс плюс с енді қараңыздар ді орнына нөлді қоямыз нөл нөлді екіге бөлсек нөл синус нөлің нөл плюс c тең бірге сонда біз с тең бірге деп жай ғана айта Ә, жеткілікті екен достар плюс бір төртінші есепке келіп жеттік достар интеграл ә, синус екі икс қосылған үш икс квадрат сосын Осы DX икс синустікі ол бізде мына екі пен мына жерде екі деп жазуымыз керек оны уже мың рет жазған шығармыз жа. ну мың емес енді көп рет жаздық та да? синустікі ол бізде минус косинус қой косинус екі икс ал үш икс квадраттікі оныкі икс куб болады қосылған с икстің орнына нөлді берейік минус екіден бір нөлді екіге өтсек нөл болады қосылған нөл кубы нөл ғой просто с тең болады екіге косинус нөл ол бізде бірді береді достар сонда с тең болады екіге қосамыз екіден бірді сонда с тең болады екі жарымға кейін мен мында сның орнына просто екі жарым деп жаза салуым керекпін а кстати бұл жазып дұрыс па екен он төрт дейді тексеріп Так, 14 плюс 5 дейді. А, екіншісі екен ол. Плюс 5 дұрыс кептір. Дұр. 14, 2, 3, плюс 1. Плюс 1 дұрыс. 4 бар мекен. 3, 4. Ну, 4 жоқ екен. Келесіне кетті онда. Анықталмаған интегралды тауындар дейді. Қаранзар. Бізде мұна жеде интеграл. Койсіңіз 4x алу 5. Енді x есек болады. Қосылған 2 интеграл x-тің мені шетті жесті x. Жеке-жеке интеграл дадырым. Қаз келес септі бірден интеграл айтын боламыз. 3. Мұнда интеграл, мұнда dx. Тен болады. Мұна мен мұна бірдей болу керек деп ұжы біраз айттық. 4x-тікі 4, алына 4-тен бір өтсет. 4-тен бір синус 4x алу 5 болады қосылған екі дейміз да дәрежесіне бірді қоспаймыз ба минус алты бөлінген минус алты үштікі онікі үш икс болады плюс ц сонда біз мынамы мынаы қысқартсақ болады үш қалады сонда бізде есеп мынандай болады төрттен бір синус төрт x алу бес алынған бір бөлінген үш икстің алты дәрежесі қосылған үш плюс болады болды есеп шықты енді екінші есепті шығарып көрейік екі минус болса мен мында кейін x д дан кейін екі минус деп жазу керекпін ғой ал минус x-тің туындысы минус бір минус қойып синустікі минус косинус ана минуспен бірге плюс косинус шығып кетеді екі минус x. қосылған мына бес x болса ол алдына бестен бір болып түседі уже өйткені д кейін бес x жазуымыз керек бір бөлу косинус квадрат ол бізде тангенс бес болады болды интегралды бірден таптық келесі мына жиырма төрт дегенді интегралдың алдына шығарып тастаймыз бір бөлінген косинус квадрат екі икс дейміз бдан кейін де екі икс деп жазбайық бірақ екі икстікі екі ғой сондықтан екіге бөлеміз алынған икстің ә, төрт дәрежесін жоғары шығарсақ икстің минус төрт дәрежесі д қосылған түбір асты үш деп қояйық түбір астыш. үш қой түбір ас түбір аст икс қой өзі интеграл үш жиырма төртті бөлеміз он екі бір косинус квадрат ол бізде тангенс екі икс алынған екі деп қоямыз да мына дәрежеге бірді қосамыз ғой минус үш дәрежесі бөлінген минус үш Осыған түбір асты үш қосу ц он тангенс екі икс минус пен минус ол бізде плюс болады екі бөлінген үш x тің кубы түбір асты үш плюс ц осы біздегі есептің жауабы болады келесіне кеттік так интеграл мында мы бір бөлу түбірасты екіні интегралдың алдына жүреміз. ал бір бөлу түбірасты икстікін біз екі түбірасты икс деп уже айтқан болғанбыз жазып қоя салайық ладно үш дейміз да мында мы д к қоямыз үш бір бөлінген синус квадрат екі икс ддан кейін да екі икс деп жазып қоямыз алынған x икстікі ол икс квадрат бөлінген екі кстати Қайсын таба аласыздар соны болады бірден бір бөлінген түбір асты екі ал бір бөлн түбір асты ол екі түбір асты болған алынған мына екі деп жаздым демек мынаны екіге бөлу керекпін иә сонда үш бөлінген екі синус квадрат бізде минус катангенс плюс болып кетеді мына жер катангенс екі ті береді алынған ик квадрат бөлінген екі қосылған с осы біздегі есептің жауабы функциясы болатынын дәлелдеңдер дейді ғой так ал әлі есеп бар о көп екен так бірде 16. бірде 16. fx, x икс куб алынған алды дейді так мына ну, f фті табуымыз керек қой а үлкен фтен туынды алысалсақ та жеткілікті бізге үлкен фті беріп қойған f фті табу үшін мынаны Үлкенінен туындысын алалсақ болды емес па икс кубтың туындысы 3x квадрат ал түбір астынікі бір бөлінген екі түбір асты көшіріп қоямыз и түбірдің ішінен аламыз үш икстікі үш болады қосылған пи мынамына қысқарда үш қалады үш үшін тоғыз все дәлелдедік үш квадрат алынған тоғыз бөлінген түбір асты үш икс алу екі қосылған пи болды есеп шықты Кересі. мына үлкеннен туындыа аламыз төрт алдына түседі дәреже бәрі көшіріледі бұны туындыны білесіздер деп ойлаймын білмесеңіздер біздің каналда бар видео ішінен аламыз енді үш болады Тангенстік ол бізде бір бөлінген косинус квадрат x минус мына түбір астынікі қараңыздар бүйтіп бір бөлінген екі түбір астын көшіріп қоямыз бүйтіп үш икс деп одан кейін ішінен аламыз оныкі үш болады еще бірақ негізі неліктен мында плюс қойып қойған ну негізі төртке үшті көбейтсек хорошо он екіні береді неліктен мында плюс қойып қойған мында скорее плюс ау хорошо берілгенде ші таңденсің сөйткені бір бөлінген косинус квадрат сонда плюс деп жазып қоя а келіп мынау қайталанып кеткен екен екі рет достар мына жерде керісінше шарап көре саласық төртінші интегралын есептей интеграл деп сосын синус төртінші дәрежедегі x, нда икс депті вообще төртінші дәреже деген ол нені береді квадраттың квадраты то есть синус квадрат икстің квадратын береді сол кезде синус квадраттың дәрежесін төмендетіп көрейік ол бізде бір алынған косинус екі x бөлу екін береді соның сыртында квадрат тұр еще мында тең болады үстіндегі квадраты ол бізде бір алынған екі косинус екі икс қосылған косинус 2x. ну квадраты бар бөлінген 4. dx сонда мен мына төрттен бірді алдына шығарып жіберсем болады ғой сонда менде бір алынған екі косинус екі x қосылған мына косинус квадраттың дәрежесін тағы да төмейдік. ол бізде мынаны береді бір қосылған косинус так екінікі төрт икс бөлінген екіні береді мына косинус квадратның дәрежесін төмендетсек одан кейін барып д қоямыз былай сонда төрттен бірді бірге өтсек төрттен бір икс болады оныкі алғашқы функциясы төрт пен екі кетеді астында бір бөлінген екі мына ек -бөлі екі икстікі астына екі болып түседі ғой тоже бір екі косинустікі минус синус иә жалпы ну косинустың то есть алғашқы функциясы синус точнее сондықтан мында синусты қойып екі x деп ары қарай жалғастыратын болсақ ә, бізде мына жерікі екіден бір болады плюс екіден бір еще мына алдында төрттен бір бар төрттен бір x. бізге енді не істеу керек бұл жерде косинустікі ол бізде қандай болады оныкі синус емес па қосылған екіден бірді қоямыз синус төрт икс деп жазатын боламыз бірақ мынаның алдында өзінің төрті бар ғой иә сол төртпен бірге 1-ге кетеді былай болды негізі ауышынаын есептедік сегіз мынаған екіні береміз екі иксқа үш икс бөлінген сегіз болады алынған бір бөлінген ек төрт болады синус екі икс а еще мынаның алдында і төрттен бір бар ғой мынаның алдында еще төрттен бір бар былай мында қойдым төртен бірі Ә, так одан кейін қосылған төрт төрт он алты синус төрт икс осы біздегі есептің жауабы достар все жауаппен сәйкес ну біз дәлдедік точнее келесін дәлдеп көрейік косинус төртінші дәреже дейді бұны да квадраттың квадраты деп елестетсек болады косинус квадрат икстің квадраты деп елестетейік бүйтіп интеграл x. тең болады косинус квадраттың дәрежесін төмендесек бір қосылған косинус екі икс болады бағана синуста ортасында алу болған иә сол жерде ғана айырмашылығы одан кейін ә, бізде үсті бір қосылған екі косинус екі икс қосылған косинус квадрат екі x бөлінген төрт интеграл мында dx сонда бұл бізде төрттен бір төрттен бір интеграл бір қосылған екі косинус екі x ал косинус квадратының дәрежесін төменсек, бір қосылған косинус төрт икс бөлу екіні береді бұлар одан кейін дх икс деп жазсақ тең болады төрттен бірді бірге бөлсек төрттен бір ала x иксті тіркеп жаза саламыз екі мен төрттен бір қысқарады 1 бір бөлу екі қалады ал мына екі пен тағы да екі астына түспей ма косинустікі бізде синус болады екі икс одан кейін мында екіден бір болып түседі алдында еще төрттен бір бар төрттен бір көбейтілген мында екіден бір болады қосылған төрттен бір көбейтілген мына екіден бір еще и мына косинустың төрт икс бар болса ол төрттен бір болып түседі и ол бізде ә, синус төрт икс болады достар сонда мында төрттен бір икс ал мында сегізден бір икс иә мынаған екінітакереміз сонда 2 бірді қоссақ үш икс бөлінген сегіз қосылған төрттен бір синус екі қосылған бір бөлінген 32 екі синус төрт икс плюс осы біздегі алғашқы болып табылады есепті шығардық дұрыс келесі мұнда, бізде мында модульмен берген екен модуль бірден плюс кешін шейін дейді бірдің орнына жүзді қойсаң егер иә жүздің квадраты жүз бірді азайтсаң оң 10 сан иә демек модульсіз жазуға болады деген сөз минус алынған үш қосу үш сонда бұл бізде x квадрат алынған 3x, қосу екі болады иә осының туындысын таба алық бұл жерде үлкен F-тан аламын кішкентай F дегеніміз ол үлкен f тан туынды дегенді білдіреді мынаны бізде 2 икс алу 3 все дәлелдедік келесі тепе теңдікті дәлелдеңдер дейді мынаны өзгертіп алайық екі дейміз екіден бір азайтылған екіден бір косинус төрт альфа ал бір бөлік танге, бір плюс тангенс квадрат ол бізде бір бөлінген косинус квадратты береді ғой екі альфа алынған бір алынған синус квадрат екі альфа көбейтілген а бір алынған синус квадрат ол бізде косинус квадрат береді мында косинус квадрат жазып қояйық косинус квадрат екі альфа ал мына бір катагненс дегеніміз ол бізде косинус квадрат екі альфа бөлінген синус квадрат қой енді қараңыздар мына жерде косинус квадрат үстіне көтеріліп кетеді сонда бізде не болады екімен жақшаны ашып көрейік бір алынған косинус төрт альфа қосылған косинус квадрат екі альфа алынған мына мен мынау кетеді үстіне синус квадрат екі альфа қалады енді давайте альфаның орнына нөль деген бұрышты бере салайық сонда косинус нөлің ол бізде бірге тең қосылған бір алынған ну нө, синус нөлің ол бізде нөлге тең сонда бір мен бір жойылады да нда бір деген сан қалады біз уже дәлелдеп тастадық все шы. есеп шықты достар біз мына жерде келтіру формулаларын қолдан алсайық косинус квадрат екі пида сақталады ғой төрт альфа шығады алынған косинус квадрат альфа плюс бетта қосылған үшпе бөлек екі орнына ауыстыратын болсақ синус квадрат ауысып кетеді ғой да ол квадрат төрт альфа болады квадрат болғандықтан тамба ешнәрсеге қарамаймыз так асты үш пи да екі пиді алып тастсақ онда пи ғана қалады ғой пи да бізде ауыспайды ауыс демек синус квадрат қалады альфа плюс бетта квадрат болғанықтан таңба ешнәрсеге қарамаймыз тангенс квадрат альфа плюс бетта алынған так мында бізде ауысып кетеді синус квадрат альфа плюс бетта алынған ну косинус квадрат альфа плюс бетта тең нөлге так кейін не істейміз синус квадратқа косинус квадратты қоссақ бір деген сан шығады бір минус косинус квадрат ол бізде синус квадрат дегенді деген береді деген. квадрат альфа мен альфа, альфа плюс пт то есть мына екі қоршап қойған ол бізде бірді береді бірден азайтсақ онда синус квадрат шықпай ма так астында синус квадрат минус синус квадрат нөл кееі тангенс деген ол бізде синус квадрат бөлінген косинус квадрат бөлінген косинус квадрат альфа плюс бетта мен сен кетеді косинус квадрат үстіне көтеріледі азайтылған косинус квадрат альфа плюс бетта сонда косинус квадраттан косинус квадрат азайтсақ и нөл деген жауапты береді екен достар жауаппен сәйкес жанды геометрия немесе GeoGebra бағдарламасын қолданып функцияның графигін салыңдар дейді мына GeoGebra деген менде бар қалай салынады соны көрсетіп жүрейік жазып жүрейік мына джео да, джео классик соны ашып алайық қараңыздар hmm. hmm. так мына жерге иә мінекей плюс деп тұр ғой иә сол жерге біз функцияны жазамыз үш алу деп қоямыз үш алу үш алу Square root. то есть түбір дегенкеед Square root. так үш минус x. Square root. үш алу x. все мінекей графигін салдық дәл осылай қалғандарында сіздер жеоджебраны қолдана алып шығарсаңыздар болады енді давайте функцияны анықталу облысы функцияның анықталу облысын қалай табады бізде түбір тұр демек түбір астындағыны көшіреміз үлкен не тең нөлден дейміз икс ті жақшаның шығарамыз сонда x плюс бес болады кстати жазылып отыр ғой бәрі үлкен не тең нөлден сонда x тең нөлге жеке жеке теңестіреміз x тең болады минус беске түзу саламыз мұнда бояймыз да нөл мынаны боямыз да минус бес икстің алды плюс қой иә демек үстінен бастаймыз былай үлкен десе үстіңгі бөліктер керек минус шексіздіктен минус беске шейін және юнион нөлден плюс шексіздікке дейін енді мына жерде анықтаумыз тоже түбірде тұр ик квадрат қосылған төрт икс қосу төрт үлкен не тең нөлден төрт деген ол үм... 2, 2. Ә, бірақ, 2 мен екі бірақ минус екі мен минус екі болады онда минус екі минус 2 көбтсек төрт минус екі мен минус екі ол минус мына жердегі мен плюс болады мына жерде минус екіні бояп қоямыз бүйтіп екі ә, екі рет шықты ғой иә жасаймыз X алды плюс үстінен бастаймыз да үстінен кетеміз үлкен деп тұр үстіңгі бөлігі демек R, X тесті R. бүкіл real number немесе минус шексіздіктен плюс шексіздікке шейін деген жауап бола береді бізде келесі мына есептің анықталу облысы бізде бұл екі жерде бар қараңыздар x квадрат қосылған екі x алынған үш үлкеніне тең нөлден сосын төрт алу x жайған ғана үлкен нөлден өйткені бөлшектің бөлімі нөлге тең бола алмайды мына үш дегеніміз ол бізде үш бір емес па иә екеуін қосқанда минус шығу керек сондықтан минус үш түзу мында бір мында бір мында минус үш икстің алдында плюс значит үстінен бастаймыз былай үлкен дейді үстіңгі керек ал мында екінші түзу теңсіздік берегес тұр демек екінші түзуді саламыз бүйтіп мына жерде төрт бар төрттен кіші сандар жалпы негізі теңсіздіктің саны түзудің санына тең болу керек осыдан көп шатасады минус минус үшке және бірден төртке шейін бұл бізде есептің жауабы енді төртті шығарайық ә, x квадрат алы бір үлкен нөлден x квадрат үлкен бірден x тең плюс минус бірге а мында он алты минус x квадрат үлкеніне тең нөлден x квадрат тең он алтыға x тең плюс минус алтыға алт плюс минус төрт қараңыздар мында плюс бір мен минус бір так мында плюс бір минус бір тің алды плюс қой үстінен бастаймыз былай дұрыс сазмай қалды әдемі қылып салайық бүйтіп алып тастаймыз мынаны сосын үлкен деп тұрған мында значит үстіңгі бөлік керек екі жақ шетін деп енді екіншісі плюс минус төрт плюс төрт оңға қарай минус төрт солға қарай икстің ә, алды минус демек астынан та болады былай ә, минус деп тұр бірақ үлкен тұр үстіңгі бөлік керек міне сонда екі рет қойылған минус төрттен минус бірге дейін а ой мынау жай ғана қоршалады алады мына қорша қоршап қоямыз бүйтіп сонда минус бірде жай жақша тұрады иә кешірім сұраймын болмай қалды мынау все енді дұрыс болды және бірден төртке дейін все есеп шықты функцияның туындысын табыңдар дейді бірінші дәреже алдына түседі бәрі көшіріледі дәрежеден біраз азайтамыз және де содан оңға қарай екі икстікі екі болады он жетіні көлінер 8x осы туынды болады Но, 25 мен көйті қосақ болады енді ну онда мелші жаттар бар осыған 8x на екіншісіні кән 4 алдына түсетті 3 пен 12 болады 3x квадраттың минус 5x кубы болады түбір ә, дәр алған соң солдың оға қарай мынанқа 6x алы 5 болады шөк алынған 6x-тің 5 дәржесі болады болды осы біздің туынды а мынанда туынды сұр квадратты көріп тұрмыз екі алдына түседі бәрі көшіріледі және де солдан оңға қарай ға синустікі ол бізде косинус синустан алдық енді үш икстікі үш сонда екіге көбейтіліп ол алты деген санды береді немесе ол былай жазсақ 3. синус алты икс де болады десек болады тригометрияның формасын білсек екі алдына түседі косинус үш икс енді косинустікі ол бізде солдан оңға қарай ж минус синус минус қоямыз синус үш икс 3x түк ол бізде 3. 2 синус косинус ол бізде айша минус 3x квадрат бар. Түбір түк ол 0. Мұнда плюс 2 бар екен ғой. Кешім сән. Екен 2x түк екен ғой. Сонда ол бізде 3 синус ә, 6x минус бар. Алған 3x квадрат дерет. Достар, осы мен есептеріміз тәмем. Осы бірінші тараудың бірінші параграфында бүкіл есептерді шығардық. Сіздермен болған мен Ажыл Кенезев. Және егер видео сабақ ұнаса, достарыңызбен міндетті түрде бөлісіңіздер Екені, осы жақсылықты көп жасаған сайын сіздерге енді да кейін жеңіл сұрақтар келетін болады былайша айтқанда карма ғой жақсылық көп жасаған сайын өзіңізге қайтады деген сияқты ғой сондықтан ә, біздің осы инста вк және де телеграм ютуб тик ток ә, арналарымызға жа жазылыңыздар және де бізде платформа болады 15 бесінші қыркүйектен бастап ажодо нүкте кіріп Ә, видео сабақтар көрсеңіздер болады достар сіздермен болған мен Ажыл Кензев. барлықтарыңызға сәттілік сау болыңыздар